Ал баспанаға мұқтаж отбасыларға пәтер жалдау ақысы 80%-ға дейін субсидияланбақ. Яғни нарықта жалдау ақысы 100 000 теңге болған жағдайда ең төменгі күнкөріс деңгейіне дейінгі табысы бар кезекте тұрған адамдарға ай сайын жалдау ақысы есебіне 80 000 теңге көлемінде субсидия беріледі. Заңнамаға қажетті түзетулер қабылданғаннан кейін отбасы банк орталықтандырылған түрде тұрғын үйге мұқтаж адамдарды кезекке қоюды және есепке алуды жүзеге асырады. Әрбір өтінімге кірістерді, мүлік пен активтерді ашатын отбасының цифрлық портреті қалыптастырылады. Осылайша бұл тәсіл халық үшін мемлекеттік қолдаудың атаулығын қамтамасыз етуге және тұрғын үй алуға мұқтаж адамдардың барлық санаттарын қамтуға мүмкіндік береді. Бүгінгі күні шаңырақ жеделдетілген ипотекалық бағдарламасы пилоттық режимде іске асырылып жатыр. Оған тұрғын үйге мұқтаждар есебінде тұрған азаматтар ғана, яғни жергілікті атқарушы органдарда кезекте тұрған адамдар қатыса алады. 2020 жылдан бастап осы бағдарлама бойынша 18 000 өтінім келіп түсті. Оның ішінде бүгінгі күні 6,7 000-ға жуығы мақұлданды. Бұл уақытта